Ассаламу алейкум, эфирде бірінші студия бағдарламасы тізгіндемен Оразғали Амангелдіұлы. Былтыр баршылы балалар жылы деп бекітілгені мәлім. Мектеп қабырғасында жасөспірімдердің сапалы білім алуы мен оқу білімге бағытталған көзқарастың арттыруы мақсатында түрлі ұлттық жобалар жүзеге асырылды. Педагогтар биылда жылы қолға алынған шараларды жалғастырмақ. Бірінші студия бағдарламасының бүгінгі қонақтары Мичурин жалпы білім беретін мектебінің директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Ерасыл Қазыбаев пен мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Саят Есенбек. Қош келдіңіздер студиямызға. Ең алдымен осындай оқу жылы басталғанын сіздермен шын жүректен құттықтаймыз. 2023 жылда келіп қалдым. Мінекей жалпы жаңа былайша айтқанда оқу жылының екінші бөлігі сіздерге тек қана табысты жақсы жаңалықтар толы болсын дегіміз келіп осындай ізгі тілекпен эфирімізді бастағымыз келеді. Әуелі әлқисамызды енді былайша айтқанда балалар жылы қорытынды ретінде бастайтын болсақ 2022 жылда Мичурин қабырғасында осы мектеп қабырғасында көп деген іс-шараларды өзіміздің көзімізде көріп өтті. Қосына телеарнасы бірнеше түсірілімде болып, арнайы шығарындылар да жасаған болатын. Енді өз ауыздарыңыздан естейтін болсақ, 2022 жыл Мичурин мектеп үшін қалай өтті? Ассаламу алейкум. Эфирге шақырғандарыңызға рахмет. Осына тілек тілеп. Жалпы 2022 жыл балалар жылы біздің мектебімізде өте сәтті өтті деп ойлаймын. Балаға арналған қаншама жобалар, қаншама іс-шаралар жоспар бойынша жүзеге асты. Жалпы бізде биылғы жылы балалардың шығармашылығына, шығармашылықтарын өздері жаңағы өз шығармашылықтарын көрсетуіне, өздерімен ғылыми жұмыстармен айналысуға, жаңағы экологиялық тарихи ізденіс жұмыстарын айналысуға көптеген мүмкіндіктер туғызды деп айтуға болады. Мәселен, экологиялық тәрбие бойынша біз биыл Қарасу ауданында өткен облыстық экофорумға қатыстық. Біздің оқушыларымыз өздері жаңағы экологиялық проблемаларды ортаға салып, соны шешу жолдарын қарастырды, түрлі тренингтер өтті. Біз балармен бірге барған мұғалімдер де өздері жаңағы экологиялық тәрбие білім беру бойынша семинарға қатысып келді. Одан бөлек тарихи ізденіске келетін болсақ, біз 2022 жылы Қостанай облысы Әулиекөл ауданында орналасқан Сұлтанбай Мағамбетов атындағы Ілиясьянов атындағы жалпы білім беретін мектебіне барып, жаңағы мектеп тарихымен таныстық, 100 жылдық тарихы бар. Жалпы бұл мектепте Ыбырай Алтынсариннің ең алғашқы қызмет атқарған не бұл мектеп Ыбырай Алтынсариннің бастамасымен салынған мектеп. Иә, бұл мектепте Ахмет Байтұрсынов орыс тілі сабағынан сабақ берген. Одан бөлек бұл мектепте Сұлтан Баймағамбетов және Ілиясьянов, яғни кеңес одағының батырлары бұл мектепте оқыған. Бұл нағыз тарихқа тұнып тұрған мектепте айтуға болады. Сондықтан біз балалармен барып тарихи зерттеу жасап, ғылыми жұмыстар жазып осындай жетістіктерге жетісіп отырмыз. Одан бөлек бізде мектебімізде театр үйірмесі бар. Театр үйірмесі биыл облыстық, аудандық армандастар жаңағы байқауының жеңімпаздары, гран-при иегерлері атанып отыр. Бұл да үлкен жетістік. Балаларымыз жан жағынан өздерін көрсетіп алды деп айтуға болады. Жалпы 2022 жылы енді Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылын тұспа тұс келді балалар жылы. Бұл да бір жаңағы іс-шаралар өткізуге өзін жаңағы жақсы септігін тигізіп жатыр. Себебі Ахмет Байтұрсыновтың ұлт ұстазы жаңағы балалармен айналысса, биылғы 150 жылдығы да балалар жылына тұспа тұс келіп отыр. Сондықтан да Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығы қарсаңында да өте үлкен іс-шаралар өткізілді. Аудандық, облыстық, республикалық байқауларға біздің балаларымыз қатысып келді, онлайн түрде де, офлайн түрде де. Одан бөлек балалар жылы аясында біздің екі оқушымыз былтыр 22 жылы қысқы каникул, қаңтар айында қысқы каникул кезінде және жазғы каникул кезінде республикалық Балдәурен балалар лагеріне барып демалып қайтты. Ол да балалардың осы балалар жылы аясында жасаған еңбектері, жеткен жетістіктерінің жемісі ретінде оларға осындай жолдама сыйға тартылды. Жалпы енді өзіңіз атап өттіңіз, экологияда, тарих мәселесі де көптеген ғылыми, былайша айтқанда танымдық экскурсия дейміз, көптеген білім саласында іс-шаралар атқарылған атап өттіңіз. Жалпы сіздердің мектептеріңізде, қателеспесем, өзіңіз атап өткендей театр үйірмесі де бар, сонымен қатар спорттық жағын қамтыған Тайфун да спорт клубы деген бар. Жалпы оның қызметі бүгінгі таңда қалай жүріп жатыр? Мичурин мектебінде осы спорт саласында жетістіктер көп пе бүгінгі таңда? Иә, спорт саласына
кететін болсақ, біз мектебімізде баскетбол, волейбол секциялар өткізіледі. Одан бөлек армейский рукопашный бой бойынша жан тайфун клубы бар, өзіңіз айтқандай. Бұл салада біздің балам өте үлкен жетістерге жетіп отыр. Айырбы бойынша бізде 4 бала облыстық байқауда жеңімпаз атанды, ауданда байқау жарыстарда жеңістерге жетіп жатыр. Оның барлығы біздің дене шынықтыру пәні мұғалімдерінің еңбегі деп айтуға болады. Волейбол, баскетбол бойынша бізде мектебімізде мұғалімдер мен оқушылардың арасында жарыстар ұйымдастырып отырамыз. Демалыс уақыттарында, каникул уақыттарында балалардың бос уақытын қамту мақсатында. Одан бөлек жалпы шахмат, шашки, жаңағы тоғызқұмалақ спорт түрлерінен, қысқа лыжи спорттарынан біздің жетістерімізді айтуға болады. Өте тамаша, керемет. Ерасымыз, енді сөзіңіздің араңызда атап өттіңіз, Ахмет Байтұрсынның 150 жылдығы бар. Сондай-ақ осы Қостанай елінің ұлы тұлғалары Ыбырай Алтынсариннің де 180 жылдығы, Мұхамеджан Сералиннің 150 жылдығы мен сондай-ақ Сырбай Мәуленовтың де 100 жылдығы өткен жылы аталып өтілген болатын. 2022 жыл мектеп қабырғасынан бөлекте барша салаға өзінің мерейтойымен осындай кең көлемді шығармашылық істерімен септігін тигізген болатын. Жалпы енді тағы бір сұрағымды қоятын болсам, Мичурин мектебінде осы ғылыми ағарту, ғылыми танымдық тұрғыда қандай іс-шаралар өткізілді осындай көптеген мерейтойлардың қарсаңында? Бізде осы жалпы білім беретін мектеп 2022 жылы оқу ғылыми танымдық жұмыс бойынша алға қойған жоспар бойынша әр әрекетті қадам-қадаммен жүзеге асып отырды. Атап айтатын болса, біздің оқушылар ғылыми танымдық, зерттеушілік, пәндік олимпиадалар мен жарыстарға қатысқан және жүлделі орындарға ие болған. Балалар жылы бізде әр жылы ерекше, балалар жылы біздің оқушылар үшін ерекше болды деп айтуға болады. Неге? Өйткені біз білетініміздей 2022 жылы басталған кезде оқушылар арасында мемлекеттік тілді қолдау мақсатында оның үгіт-насихатын тарату және дамуына арналған мирас білім беру стипендиясы болған. Мінекі 2023 жылы аяқ басты, бір жылдан асты бұл стипендияны тағайындағанымызға. Өзіміз уәде бергендей стипендианттардың санын 2 есеге арттырдық. Былтырғы оқу жылында бізде бірінші жаршылықта 1 оқушы болса, 9 сыныптың оқушысы, 2 жаршылықта 42-ден бастап, 23 жылдың 42-ден бастап тағы да 1 оқушы қосылды. Яғни бұл оқушылар, былай алып қарайтын болсақ, бұл мыңнан үздік 100-ден тұлпар дейді ғой, ең үздік оқушылардың бірі. 2 оқушы тағайындалған. Бұл оқушылардың жалпы өзінің әлеуметтік жағынан көп балалы отбасылар екен. Былай алып қарайтын болсақ, шынымен де дарынды балалардың көпшілігі көп балалы отбасылардан тараған. Оған дәлел ретінде мирас білім беру стипендиясының иегерлері. Аталған оқушылар бірінші жартыжылдықты 2022 жылы өте жоғары деген бағамен аяқтап, мысалы, Бітібай Санжар 9 сынып оқушысы бізде бүкіл пәндерінің бойынша жиынтық бағалауы 94% құрайды орташа, 100-ден. Екінші оқушымыз Орынбаева Жұлдызай, ол 6 сынып оқушысы, онда жиынтық бағалау нәтижелері 90% құрайды екен. 100 балдан бұл дегеніміз оқушылар үшін өте жоғары нәтиже. Яғни бұлар өздерінің дарынды екенін дәлелдеп, стипендияны одан әрі жалғастырып жатыр, яғни алып жатыр екен. Стипендияның көлемі сол қалпында сақталды. Мемлекеттік мерекелер қарсаңында оқушыларға келісім шартқа сәйкес, яғни сыйлықтар, шәкіртақылар көлемі әртүрлі беріліп отырады. Бұдан басқа бізде балалар жылында оқушыларға арналған әртүрлі пәндік олимпиадалар болды. Міндетті түрде республикалық олимпиаданың мектепшілік кезеңінен өткен оқушылар аудандық олимпиадаға қатысып, облыстан 2 оқушымыз жүлделі орындарға ие болған. Және де әрине бұның барлығы да бірінші кезекте балалардың ынтасына байланысты, және де мұғалімдердің біліктілігіне байланысты. Яғни мектебімізде сабақ беретін мұғалімдердің біліктілік санаттары және балалардың деңгейін көрсетеді екен, қаншалықты деңгейде. Және 2022 оқу жылының бірінші жарты жылдығында жалпы мектеп бойынша біздің білім көрсеткішіміз 62.5% құрады. Яғни бұл бірінші жарты жылдық үшін бірінші сыныпты санамағанда жеткілікті деңгейде деп санаймыз. Енді өз сөзіңізде сізде атап өттіңіз, жалпы мемлекеттік тілді қолдау мақсатында, қазақ тілдің мәртебесін арттыру мақсатында көптеген іс-шаралар өткізілді. Осы сіздердің мектеп қабырғасында қандай да бір іс-шара осыған қатысты болды ма? Кітапханалар ашылса, немесе кітапхананың қоры көптеген қазақ тілді әдебиеттерінің кітаптарымен толыққан жағдайлар болып, және де биылғы жыл басталғаннан осы бір жылдың көлемінде өзгерістер байқалды ма?
Арине, бізде ең бірінші Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі, оқу-ағарту министрінің басты назарында іс-шаралар бар ғой, мысалы, оқуға құштар мектеп деген. Осы оқуға құштар мектептің жобасын аясында, әрине, оқусыз білім болмайды, кез-келген сабақта оқушылар оқиды. Сондықтан да сол жобаны жүзеге асыру мақсатында біздің кітапханаға кітаптар қоры толығуды, әсіресе мемлекет тілде, қазақ тілінде кітаптардың қоры толығып, әлем әдебиетінде яғни олардың тізімі толыққан, яғни әлемдік әдебиеттегі шетел тілдерінің шығармалары қазақ тіліне аударылған, және де ол біздің кітапхананың сөресінде кездеседі. Балалар соны сүйіспеншілікпен оқиды екен. Балалар жылында біз оқушыларға үлгі болатын мақсатында, оқушыларға бір жақсы инициативаны жасау үшін мұғалімдердің арасында өзіміз байқау ұйымдастырған болатынбыз. Балалар жылында, яғни әр орыс тілінде және қазақ тілінде мұғалімдер арасында байқауды өткізгенбіз. Яғни біз мұғалімдер ретінде оқушыларға үлгі көрсету үшін, яғни жарыс болды кәдімгідей. Қазақ тілінде біз Бауыржан Момышұлының шығармасын оқыған болатынбыз, «Ұшқан ұя» деген. Сол шығарманы оқып, мемлекеттік тілде кейін жарыс өткізіп, мұғалімдер арасында конкурс болып, тест тапсырып, жүлделі орындарды марапаттап, сондай мотивация болатындай, оқушыларға үлгі болатындай, сондай бір іс-шара өткізген болатынбыз кітапхананың аясында. Енді балалар не көрген соны жасайды деп айтуға болады ғой, осындай алдында тұрған ұстаздарды көріп, әсіресе осындай байқауларға өздері қатысып, үлгі болатын ретінде керемет іс-шараны ұйымдастырып, соған қатысып, жүлдеге жетіп жатқан кезде балалар әрине бұны қайталап, өзде мемлекеттік тілді қолдауға атсалысатын деген бір бізде бір сөз айтқымыз келеді, өйткені шынында да жас балақайлар, қанаты енді қатайып келе жатқан жас буын көргенін жасайды деп айтуға болады. Жалпы енді шәкіртақы тақырыбына қайта оралсақ, өзіңіз атап өткендей Бітібай Санжар мен Жұлдызай деген есімді оқушыларды бізде жақсы танимыз, эфирімізге біраз келіп, біраз ақпаратпен бөліскен деп айтуға болады. Расында да нағыз осы шәкіртақыға лайықты оқушылардың қатарында деп айтуға үлкен негіз бар. Өзіңіз атап өткендей, былтырғы жылы оқу жылы аяқталысымен Бітібай Санжар, мәселен, сол шәкіртақыдан тоқтатылып, жыл басынан бастап қайтадан іріктеу басталады дедіңіз. Жалпы Санжардан басқа да оқушылар енді баршылық қой көптеген, яғни 5-ке оқып жатқан, бұл жағдайда қалай? Алдағы уақытта шәкіртақының саны көбейе ме? Әрине, бізде келісім шарт болған, оқушы мен ата-анасының арасында, заңды тұлға арасында келісім шартқа қол қойғанбыз екі жақты. Яғни бірінші қаңтар айында 22-ші жылы тағайындалған кезде ол тек қана тамыздың соңына дейін, яғни 8-ші сыныпты бітіргенге дейін болатын. Сосын қыркүйек айының басында сол мемлекеттік тілде оқытылатын сыныптар арасында үздік оқушыларды конкурсқа қатысу үшін өтінімдерді берген. 12-ге жуық оқушы өтінім берді. 12-ге жуық оқушының барлығы да барлық кезеңге қатысты, әділ бағалау болды. Әрине, әр оқушы қатысуға лайықты, тек қана қойылатын басталып, ол мемлекеттік тілде оқытылу керек оқушының білімі, және де үздікте оқу керек. 12 оқушы қатысып, біз бұл стипендияны тағайындамасы бұрын мектеп басшысымен ақылдасып, екіге бөлдік категорияны, санатты, яғни жоғары сыныптың оқушысы және де төменгі сыныптың оқушысы деп. Өйткені пәндердің саны да әртүрлі ғой, и пәндердің оқу деңгейі де әртүрлі. Сондықтан да төменгі сынып оқушысына бір шәкіртақыны тағайындадық, және жоғары сынып оқушысына бір шәкіртақыны тағайындадық. Осылай тағайындау әділ болады деген шешіммен 2-ге арттырдық. Және де сол оқушылардың ата-ана арасында келісім шарт болып, басты талап әр 90 соңында күнделік автоматтандырылған электрондық жүйесінен жиынтық бағаларын жүктеп, дәлелдеп, жиынтық бағаларын шынымен де жоғары екенін көрсетсе, және де мектептің қоғамдық өміріне белсенді қатысса, портфолиосын толықтырады, сонымен арада шәкіртақы жалғаса береді. 2022 жыл сіздер үшін, сіздердің сөздеріңізге сүйене отырып, табысты да өте жақсы жылдардың бірі болғанына көзіміз жетіп отыр. Жалпы балалар жылы аясында көптеген іс-шаралар да атқарылып, балалардың оқуға деген құштарлығын, қазақ тілді мәртебесін арттыруға деген құштарлығын атқарылып жатқан жұмыстарды біз де көріп жатырмыз. Жалпы 2022 жыл сәтті аяқталып, енді келіп жеткен оқу жылының екінші жартысы сіздер үшін қалай басталып жатыр? Алдыға қойған жоспар мақсаттарыңыз бар ма? Сол енді ашығырақ айтып берсеңіз. Жалпы енді 2023 жылды, осы оқу жылдың жартысында бастап кеттік. Мінекей енді алдыға қойған жоспарымыз
Балларды мектеп президентінен баста барлық фракция депутаттарын жаңадан тағайындадық. Себебі бізде баллар бейл, бұлтырғы баллардың көбісі бітіріп кеткен оқушылар бар, бейл жаңадан тағайындап, жаңа командамен осы оқу жылын бастадық. Жақсы жұмыстар атқарды. Осы жарты жылдықта, ең жарты жылдықта алға қойған талабымыз осы жұмыстан таймай, жаңа барлық сайыстарға қатысып, жүлделі орындар алып, жаңа өзінің соңынан кеткен 5-6 сыныптарға, 7 сыныптарға жаңа ағалық, апалық жаңа тәрбие беріп, оларды соңынан еткізіп, екен өздері мектеп бітірерде, өздерінің соңынан ере алатын, өздерінің орындарын басатын жаңа жоғары деңгейдегі біз оқушылар керек. Соны тәрбиелеумен айналысып жатырмыз енді. Ал жалпы Саят мырза, енді ғылыми тұрғыда оқушылардың одан бетер оқуға деген құштарлығын арттыру мақсатында қандай іс-шаралар қолға алынатын болады? Жалпы қателеспесем, осы мамыр айында 25 мамыр соңғы қоңырау күні болмай, 31-30-ына дейін міндетті түрде оқыту болады. Жалпы осы 4-5 айдың көлемінде қандай іс-шаралар жүргізілмек? Биылғы оқу жылының ерекшелігі оқу апта саны 36-ға жеткен, яғни өткен оқу жылдарында әдеттегідей 34 апта болатын бір жыл ішінде, биыл 36 апта, яғни 31 мамыр соңғы оқу күні екен. Осы бізде жыл оқу жылының басында дәстүрлі түрде оқу жылына арналған жоспарымыз болады. Сол жоспарды біз кезең-кезеңмен жүзеге асырамыз. Ешқандай сырттан келетіндей бәлендей өзгеріс болмайды. Мысалға, қаңтар айында республикалық олимпиаданың кезеңі, аудандық кезеңі өтеді. Соған біз 10 оқушымызды жоспарлап отырмыз жіберуге. Мектептен іріктеп алынған. Одан кейін бізде сәуір немесе наурыз айларында бастау олимпиадасы өтеді, бастауыш сыныптарға арналған. Және де жыл соңында біз осының барлығын қорытындылап, тиісті деңгейде оқушыларды марапаттайтын боламыз. Әрине, сонымен қатар мамырдың айының басында 1000 бала олимпиадасы тағы жалғасын табады. Осы балалар оқу жылында бізде 4 оқушы жүлдегер атанып, республикалық кезеңнен өткен 4 оқушымыз, осы 4 оқушыда мемлекеттік тілде оқытылатын оқушылар екен. Яғни осындай алға қойған жоспар бойынша әр іс-шараға қатысу, нәтиже беру, жыл соңында тиісті деңгейде оқушыларды марапаттау және оларға мотивация беру басты мақсатымыз. Алдағы қойылған мақсаттарға енді біз де сәттілік тілейміз. Жоспар бойынша орындалуына, жеңіске жететін оқушылардың көп болуына бізде де тілектеспіз деп айтуға болады. 2022 жылды қорытындыладық. 2023 жылға да аяқ басып, біраз қойылған мақсаттарды өздеріңіз атап өттіңіздер. Енді 2023 жыл, былайша айтқанда, жақсы жаңалықтардың бірі бұл ұстаздар қауымына, үкімет арасынан да, үкімет тарапынан да ерекше қолдау білініп жатыр. Білім саласына да көптеген жақсы жаңалықтар келіп түсіп жатыр деп айтуға болады. Мәселен, осы педагогтардың, ұстаздар қауымының жалақысы көтеріліп жатыр. Бұл да өте бір қуанышты жаңалықтардың бірі. Жыл сайын да өсіп жатыр, биыл да өсті дегіміз келеді. Жалпы көптеген азаматтар, жастар осы мұғалім болу үшін, яғни көбі жалақы аз деп жатады, ал қазіргі кезде енді барлығы көтеріліп, жағдай жасалып жатыр. Тіпті дипломмен ауылға бағдарламасының өзінде де жас ұстаздарға өте үлкен мүмкіндіктер сарапқа қойылып жатыр. Бүгінгі таңда енді осыларды ескере отырып, жастар құрамаға келіп жатыр ма, қатарға қосылып жатыр ма? Әрине. 2019 жылдан бері педагог мәртебесі қабылданғаннан бері, міне 4 жылға жуық болды ғой, мемлекет тарапынан педагогтерге үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Кезең-кезеңмен мұғалімдердің жалақысы өсіп жатыр. Міне қаңтар айынан 23 жылдан бастап осы 25%-ға тағы да өсіп жатыр мектеп педагогтар мен тәрбиешілер және колледж оқытушыларына. Әрине, бізде осы оқу жылының басты ерекшелігі бізде қатарымызға жаңадан 10 жас маманды педагогты қабылдағанбыз конкурстық негізде. Және де осы 22 оқу жылының басты ерекшелігі бүкіл Қазақстан бойынша жұмысқа қабылдау ережесі өзгерген. Яғни мұғалім болып жұмысқа тұру үшін міндетті түрде конкурстық кезеңнен өту керек. Сол конкурстық кезеңнен біз қатарымызға мана айтып кеткендей 10 жас педагогты қабылдағанбыз. Бұл педагогтердің барлығы да конкурстық талаптарға сәйкес келеді. Олардың жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін кәсіптік біліктілігін дәлелдейтін тест тапсырды, біліктілік санатын
педагог статусы беріліп, яғни біліктілік санаты педагог беріліпті, одан кейін ғана олар жұмысқа кіріседі екен. Егер де тестілеуден өтпесе, өкінішке орай олар жұмысқа кірісе алмайды. Өйткені конкурстық талаптардың басты осындай қойылған болатын. Осы жас мамандар қазіргі таңда өздерінің жұмысын атқаруда. Жас 10 маманға тәлімгерлер тағайындалған, 10 тәлімгер бар. Биылғы оқу жылының басты ерекшелігі бізде бұрын-соңды болмаған. Сол тәлімгерлер тиісті деңгейде өздерінің базалық лауазымдық жалақыға ай сайын қосымша ақы төленеді. Өйткені олар жас маманға тәлімгерлікті ұйымдастырған үшін әдістемелік жағынан қолдау көрсетеді. Биылғы оқу жылында екі жас маман бізде мемлекеттік бағдарлама бойынша үй алған, яғни үстемақы алды, яғни осындай іс-шаралар одан әрі жалғасын табады. Расында да бұл өте қуанышты жаңалықтардың бірі. Енді өзіңіздің жеке пікіріңіз қалай? Жалпы әрине тәжірибелі маман болған бұл нұр үстіне нұр дегенмен де жастардың да көзқарасы бүгінгі таңда өте қажет. Қатарға қосылып жатқан жастардың көп болуына дұрыс деп ойлайсыз ба? Әрине, иә, біздің педагогикалық ұжымда 70-ке жуық мұғалім жұмыс жасайды. Орташа жасымыз бізде 38 жасты құрайды, яғни жаңарған. Бұл өте жоғары көрсеткіш, яғни орташа жастың жаңаруы. Бұл дегеніміз педагогикалық қатарға жаңадан жас мамандардың қосылуын айтып отыр деген сөз ғой. Жастардың көзқарасы бойынша бұл жас келген жас мамандар бұрынғыға қарағанда ерекше. Олардың көзқарастары басқа, жаңашыл көзқараспен қарайды екен. Оқыту әдістері олар жаңартылған білім беру бағдарламасын университет қабырғасынан бірден оқып келген, тек қана тәжірибесін қазіргі таңда ұштап шыңдап отыр. Және де олардың басты бір ерекшелігі, олар жас болғандықтан оқушыларға ерекше көзқараспен қарайды екен. Олардың оқушының деңгейіне оқушы болып түсіп, оларға жол таба біледі. Жас мамандардың бір ерекшелігі осында. Және де олар өте мобильді, тапсырмаларды шапшаң орындайды екен, бір ерекшелігі осында. Жастармен, оқушылармен қарым-қатынас орнату өте жеңіл деп айтасыз ғой жас мамандарға. Ерасыл мырза, енді өзіңіздің де жеке ойыңызды білгім келеді, пікіріңізді атап өтсеңіз. Бүгінгі таңда Саят мырза атап өткендей жастардың көзқарасы өте өзгеріп жатыр, жаңа тұрғыда, жаңа бағытта сабақтарды үйретеді, тіпті былайша айтқанда электронды түрде де көптеген әдістемелік сабақтарда бар деп айтуға болады. Бүгінгі таңда қазақ мектептері де біршама дамып, цифрлық жүйеге ауыстырылып, көптеген білімді де талантты жастар осы қазақ мектептерінен шығып жатыр. Менде олқылықтарда жетіспеушіліктерде баршылық деп ойлаймын. Қалай ойлайсыз, қай мәселе жағынан, қай жағынан қазақ мектептеріне әлі де өзгеріс керек? Жалпы қазір заман дамыған сайын цифрлық сауаттылық дамып жатыр, цифрлық қаншама жобалар іске асырып жатыр. Сол бағытта біздің мектебімізде цифрландырылған кітапхана жұмыс жасайды. Одан бөлек цифрлық мұражай бар. 2020 жылдан бастап биылғы жылға енгізіп отқан жаңа талап, бұл білім және ғылым министрінің, оқу ағарту министрінің бұйрығы бойынша мектеп асханаларын цифрландыру. Асхана? Мектеп асхананы цифрландыру, иә. Біз бұл салада алғашқылардың бірі болып жұмыс жасап жатырмыз. Біз қазір банк центр кредит және банкі мектеп және мектепке жаңағы мектептің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жаңағы турникет бар ғой, сол арқылы үш жақты келісімге келіп осындай жұмыс жасап жатырмыз. Яғни балалар қазір мектепке кірерде банк центр кредит арқылы карточка ашып, сол карточка арқылы турниктен өтеді. Сол турниктен өткен сайын ата аналарға ұялы телефондарына балалар сабаққа неше келді, неше кетті деген хабарлама келіп отырады. Және мектепке барғаннан кейін мектеп асханасында бірден жаңағы карточка арқылы да төлейді. Ата анаға бірден келіп отырады, не жегенін, қанша ақшаға тамақтанған бәрін біліп отырады. Бұл жерде жаңағы тағы бір ата-аналарға бір тиімділігі, бір картамен балалар жаңағы кез келген маршрут автобуста, дүкендерде жаңағы төлем жасап өздеріне кэшбек жинай алады. Бұл жерде ал мұғалімдерге бір тиімділігі, мысалы балалардың қанша жеткенін ата-аналар бірден біліп отырады да. Мысалы түстен кейін, мысалы сабаққа келіп түстен кейін үйірмеге келіп отыратын болса, бала қанша сағат мектепте болды, бұның барлығы ата-анаға көрініп отырады.
Түсінікті, енді бұл да бір қауіпсіздіктің бір белгісі деп айтуға болады. Жалпы сіздердің білім ошақтарыңызда бұдан бөлек бейне бақылаулар қаншалықты қолға алынған, балалардың қауіпсіздігі қаншалықты қазір көз алдында қорғалуда деп айтуға болады. Жалпы балалардың қауіпсіздігі ол қашанда өзекті мәселелердің бірі. Сол бағытта бізде мектебімізде 32 бейнебақылау камера орнатылған, барлық мектеп территориясы бойынша және мектептің ішкі қабаттарында. Мысалы балалар бір заттарын жоғалтып алған кезде, мысалы тастап кетеді, сол кезде балалар мысалы келіп біз камерадан қарап бірден тауып бере аламыз оларға. Және бұл қазіргі таңда біздің камераларымыз бірден полиция бөлімшелеріне орналастырылған. Яғни бұл жерде балалардың қауіпсіздігі одан сайын артты деп айтуға болады. Кез келген мысалы ондай жағдай болмасын, мысалы бір келеңсіз жағдайлар болып жатса, мысалы сонда полиция бірден хабардар болып отырады. Одан бөлек бізде тревожный кнопка орнатылған бірден вақтада. Сосын біздің мектебімізде қауіпсіздік бойынша радиорубка орнатылған, яғни бір эвакуация жасау керек болса, біз бірден микрофон арқылы хабарлаймыз. Иә, оқушылар ол жол қалай, қай естен шығуының оның барлығын біледі. Біз жаңағы балалармен эвакуация өткізіп отырамыз күн жылы уақыттарда. Балалар да, мұғалімдер де, қызметкерлер де осындай жағдайларда қалай әрекет етуіндерін өздері жатқа біледі. Өте керемет, тамаша. Жалпы енді ОБТ мәселесінде де көңіл бөлгіміз келеді. Осыдан бір-екі күн бұрын 10 ақпанда, былайша айтқанда, ОБТ-ның ақылы түрде тапсыру кезеңі басталды. Бұл жайында көрсеткіштер сіздерде қалай, сол жайында атап өтсеңіздер, және де биылғы жылы ОБТ қарсаңында, яғни балалар мектепке бағынышты ма, ол жағынан қандай өзгерістер бар, немесе әлі де сол қалпы өзгеріссіз қалды ма? Сұрағыңызға әрине рахмет. Бізде оқу ағарту министрлігінің арнайы мұғалімдерге арасында жүргізетін міндетті құжаттардың тізбесі бар ғой. Осы күнге дейін мұғалімдер мектеп бойынша, ОБТ бойынша есеп беру болған. Мысалға 2019 жылы бізде әр жыл оқу жылында мектеп бітіретін түлектер өзінің еркі бойынша ОБТ тапсырады. Биылғы 11 сыныпта бізде 14 оқушы бар. 14 оқушының әзірге қазіргі қаңтар айында 10-ға жуық оқушы ниет білдіріп отыр. Яғни ОБТ тапсыру бұл қазіргі таңда мектепке тура бағынысты емес, бірақ қалай болған күнде де оқушылар біздікі болған күннің өзінде біз оқушылардың біліміне жауап береміз. Өйткені мектепте алынған білімі ол өзінің ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру арқылы дәлелдеу керек. Сондықтан да қандай жағдай болсын болмасын, біз ОБТ тапсыруға мұғалімдер тарапынан көмектесеміз. Өйткені ол қарайтын болсақ, ата-ана мен оқушының құзыретінде тапсыру, тапсырмау. Тіпті бізде ондай жағдайда болады. Үздік аттестатқа егер оқушы ОБТ-дан бас тартады. Өйткені бұл баланың өзінің қалауы. Өйткені ол ешқандай жерде жазылмаған, ОБТ тапсыру міндетті емес. ОБТ дегеніміз бұл жоғары оқу орнына түсудің бір жолы ғана. ОБТ тапсырмайды, жоғары оқу орнына түсетін басқа да тәсілдер бар екен. Сондықтан да биылғы оқу жылында бізде 11 қаңтар айына жоспарлап қойған. Барлығы 14 оқушының, мен айтқанда, 10-ға жуығы ниет білдіріп отыр. Және нәтижелері өзінің деңгейінде. Мысалы 4 оқитын оқушы болса, ол 4 деңгейінде алып отыр. Бірақ бір ерекшелігі бар. Оқушылары мысалға бірінші жартыжылдықта мысалға қосарланған пәндер болады. Мысалы физика, химия таңдаса, екінші жартыжылдықта мысалы биология, география таңдайды. Осылай ауыстырып отырады екен таңдау пәндерін. Сол таңдау пәндерін ауыстырған кезде оқушылардың әрине оларға уақыт қарсы, жарты жылдан кейін оқу бітіреді ол мектепті. Жарты жылда олар әрине пәнді ауыстырғаннан кейін оларға басынан бастап дайындалу керек. Сондықтан да ОБТ тапсырған кезде әр оқушы саналы түрде бұған жақындайды. Түсінікті. Ерасыл мырза, Саят мырза, енді мінекей уақыттың тез өтуіне байланысты 30 минут әнеміне дегенше өте шықты. Жалпы алтын уақыттарыңызды бөліп, жұмыс басты екеніңіздер бізге мәлім. Оқушыларды үйреткеннен бөлек те көптеген жұмыстарыңыз бар. Сол себепті оған қарамай уақыт бөліп бізге келіп маңызды ақпаратпен бөліскендеріңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Еңбектеріңізге, табыс істеріңізге береке тілейміз. Сіздерден кейін сіздерді басып озатын ұрпақтар, былайша айтқанда оқушылар қатары көп болсын дегіміз келеді. Ұстаздық етпен жалпылас үйретуден балаға деп ерекше сөзді сіздерге арнап бекер шығармас деп айтқымыз келеді. Сол себепті істеріңізге береке берсін, келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Рахмет сізге. Құрметті телекөрермендер, осымен бірінші студия бағдарламасы өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.